ал енді самұрық қазына ережелеріне сәйкес сатып алудың ерекшеліктерін қарастырып көрейік және мемлекеттік сатып алулардан қандай айырмашылықтар бар және мұндай сатып алудың ерекшелігі неде самұрық қазына ұлттық әл ауқат қорына ұйымдардың сатып алулары мемлекеттік сатып алу туралы заңға бағынбайды және самұрық қазына ұлттық әл ауқат қорының және дауыс беруші акцияларының елу және одан көп пайызын тікелей немесе жан түрде самұрық қазына акционерлік қоғамы меншік немесе сенім құқығымен иеленетін ұйымдардың тауарларды жұмыстар мен қызметтерді сатып алу ережелеріне сәйкес жүзеге асырады самұрық қазына ұлттық әл ауқат қоры акционерлік қоғамының және дауыс беруші акцияларының елу және одан көп пайызын тікелей немесе жанама түрде самұрық қазына акционерлік қоғамы меншік немесе сенім құқығымен иеленетін ұйымдардың тауарларды жұмыстар дарды және қызметтерді сатып алу ережелері самұрық қазына ережелері бойынша сатып алу әдістері және мемлекеттік сатып алу бір бірімен сәйкес келеді дегенмен бір қатар айырмашылықтары да жоқ емес бірінші сатып алу рәсімдерінің шарттары мемлекеттік сатып алуларға қарағанда әлде қайда қысқа төмендету үшін баға ұсыныстарын сұратуға және төмендетуге арналған тендер тәсілімін сатып алуды жүзеге асыруға рұқсат етіледі осылайша сатып алуларда самұрық қазына ережелеріне сәйкес шектеулер бар олар өз кезегінде мемлекеттік сатып алулардағы шектеулерден айтарлықтай ерекшеленеді ережеге сәйкес ықтимал жеткізуші келесі жағдайларда сатып алуға қатысуға құқылы емес бірінші өнім жеткізуші немесе оның қосалқы мердігері холдингтің сенімсіз өнім жеткізушілерінің тізімінде және мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушылардың тізілімінде және жалған кәсіпорындар тізімінде болса екінші Консорциумға енгізілген заңды тұлға холдингтің сенімсіз өнім жеткізушілерінің тізімінде және мемлекеттік сатып алудың жосықсыз қатысушыларының тізілімінде немесе жалған кәсіпорындар тізімінде болса өнім жеткізушінің тапсырысынан бас тартуға негіз ретінде өнім жеткізуші немесе оның үлестес тұлғасы сатып алудың бір лотына қатысқан жағдайда конкурс тәсілімен самұрық қазына ережелеріне сәйкес сатып алуға қатысатын өнім жеткізушілер де лот сомасынан бір пайыз мөлшерінде тапсырыстың кепілін төлеулері қажет кепіл төлем банктік кепілдік немесе төлем құжаты түрінде төленеді сатып алу іс әрекетінде айырмашылықтар жоқ мемлекеттік сатып алу туралы заң сияқты ереже тендерге қатысуға өтінімді қамтамасыз етілмеген жағдайларды қамтиды кепілдік төленбейтін жағдайлар бірінші холдинг құрамына кіретін ұйымдар екінші холдингтің мүгедектер ұйымдарының тізілімінде тұрған мүгедектер ұйымдары үшінші сатып алынатын тауарларға жұмыстарға қызметтер бойынша сатып алу бойынша алдын ала кәсіби іріктеуден өткен кәсіби өнім жеткізушілер барлық кәсіби талаптарға сәйкес біліктілік өлшемдерінде төменгі шектен төмен болмауы тиіс оның үстіне тапсырысты қамтамасыз етуге енгізілетін кепіл төлемнен босатылу консорциумдарға таралмайды яғни сіз алдын ала кәсіби іріктеуден өткен өнім жеткізуші болсаңыз және сатып алуға қатысу үшін оған консорциум арқылы кірсеңіз кепілдікті төлеуге тура келеді ережеде кәсіби өнім жеткізушілер арасында сатып алуды жүзеге асырудың ерекше тәртібі қарастырылған алдын ала квалификациядан өткен өнім берушілер арасында тендер бірінші рет жарияланған кезде және егер сатып алу жүргізілмесе сатып алуды ұйымдастырушы оны өз қалауы бойынша алдын ала кәсіби іріктеуді қайта жариялауға немесе жалпы негізде өнім жеткізушілерден сатып алуға құқылы әрине сатып алудың қалған үрдістері ұқсас сондықтан өнім жеткізушілер техникалық сипаттамада тапсырыс беруші талап еткендей олардың өтініштеріне құжаттар қоса берулері керек өнім беруші өтінім беруден бастап тапсырыс берушінің алдын ала қабылдау хаттамасын шығаруға дейінгі кезеңнен өтіп осы кезеңде оның өтініші сәйкес деп қабылданды ма немесе техникалық сипаттарға сәйкес келмейтінін немесе сатып алуға қатысудан бас тартылғандығын көре алады кез жағдайда тапсырыс беруші хаттамада өтінішті қабылдамау немесе сақтамау себептерін ежей тегжейлі көрсетеді сіздің тапсырысыңыз сәйкес емес деп танылса қорқудың қажеті жоқ тапсырыс беруші тапсырысыңызды сәйкестендіріп алуға уақыт береді мемлекеттік сатып алу туралы заңдағыдай самұрық қазына акционерлік қоғамы сатып алу ережелерінің шарты бар өнімді жеткізуші холдингтің сенімсіз жеткізушілерінің тізіміне енгізілуі мүмкін болатын жағдай бар мұндай негіздер сатып алу туралы шарттың орындалмауы немесе тиісінше орындалмауы немесе сатып алу туралы шартқа қол қоюдан бас тарту болып табылады осы тізімге енгізу самұрық қазына ережелеріне сәйкес жүргізіледі өнім жеткізуші кезгерген келген сатып алуларға қатысудан 18 айға шеттетіледі бұл кезең мемлекеттік сатып алуды жосықсыз жеткізушілердің тізіліміне енгізу кезеңімен ерекшеленеді ол сәл болса да аз яғни көңілге медеу болады сондай ақ самұрық қазына акционерлік қоғамы сатып алу ережелеріне сәйкес өнім жеткізушіні осындай тізілімге енгізу мемлекеттік сатып алулардан ерекшеленеді өйткені мұндай рейстерге енгізу үшін сот шешімі талап етілмейді осыған байланысты жағымсыз салдарды болдырмас үшін өтінімді қалыптастыру кезінде сіз тапсырыс берушінің техникалық сипаттамасын мұқият мұқият оқып шығыңыз және қабылданған міндеттемелерге объективті және жауапкершілікпен қарауыңыз керек